Ол басқа киноға барамын дейді ғой, бірдеме деген. Кім барам? Дамир не дейді? Ол да барам, барам дей ма? Таптым ау сеніге барыңдар. А? Таптым ау сеніге. Таптым ау сеніге бармасаң да, Дариға кинотеатрдың алдында тұрып ұрысып жатыр дейді ғой. Е? Басқа киноға кірмеңдер деп. Кім? Дариға Бадықова. А, соны естіген ғой онда әйтеуір. Дариға Бадықова бірдеңе деді дейді. Мен түсініп отырған жоқпын оған. Сол кинотеатрдың алдында тұрып кәдімгі ұрысып жатыр дейді: басқа киноға кірмеңдер, Моана, анау мынау мультфильмге кірмеңдер, қазақтың киносына, «Таптым ау сені» кіріңдер деп каждый кинотеатрдың алдында Не ұрысып жатыр. шаруасы бар? Қандай кино бар екен, көріп жүрсің кеш? Қараңдар, Дариға Бадықова жоқ болса, ана мультикқа, басқасына кіре беріңдер. Дариға сол жерде жүрсе, онда «Таптым ау сені» кіріңдер обязательно. Е? Ұрысады деймін, кәдімгідей ұрысып жатыр дейді. Ұрысып маған не қылады ол? Білмеймін ғой. Пошел деймін ғой, пошел. Ұрысып жатыр дейді ғой әйтеуір.